Айта айта Алтайды Жамал апам қартайды. Пәтер иелерінің кооперативіне қатысты мәселені айтамын деп шаша қарғандар да аз емес. Сондықтан елімізде көп пәтерлі үйлерді басқарудың жаңа жүйесін енгізу қолға алынған. 2020 жылдың басында бекітілген тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын реттейтін заңдағы өзгерістер бойынша тұрғындар пәтер иелері кооперативінің орнына мүлік иелерінің бірлестігін немесе жеке серіктестікті таңдауға тиіс. Ал бұл жүйе қашан және қалай іске қосылады және несімен тиімді болмақ? Көптен бері көпті толғандырған сұрақтарға әріптесім Айдана Айтбай жауап іздеді. Бір үй, бір бірлестік, бір есеп шот. Бұл көп пәтерлі үйді басқарудың жаңа түрі. Енді тұрғындар жөндеу жұмыстарына өздері жауапты. Жұмсалатын қаржыны да бақылауда ұстайды. Көп пәтерлі үйлер заңды тұлға ретінде мүліктің меншік иелері бірлестігі немесе заңды тұлға құрғысы келмесе, жай серіктестік ретінде қызмет етуіне болады. Тұрғындарға өздері қай нысанды таңдауға мүлік иелер бірлестігі немесе жай серіктестік. Айырмашылығы ол біріншіден мүлік иелер бірлестігі ол заңды тұлға. Заңды тұлға болғаннан кейін әрине ол мемлекеттік тіркеуден өту керек. Соған байланысты тұрғындар жаңа жиналыс өткізіп хаттаманы дұрыс толтырып дауыстарын санағаннан кейін міндетті түрде халыққа еңбек көрсету орталығы арқылы өтінішін тапсырады. Өтінішін жанында жаңағы толтырылған хаттама тағы да типтік жарғы, содан кейін төртінші құжат ол бюджетке төлем. Сол төрт құжат тапсырғаннан кейін тіркеуші орган құжаттарын тексеріп, 5 жұмыс күн ішінде мемлекеттік тіркеуден өткізеді. Пәтер иелері кооперативі 2022 жылдың 1 шілдесіне дейін жұмыс істейді. Десек те тұрғындар қазірдің өзінде жаңа жүйеге ойланбастан көшуде. Елорданың оң жағалауында орналасқан көпқабатты үйдің тұрғындары пик жұмысына көңілдері толмай, жиналған ақшаның бір есебін көрмегендіктен бірден бас тартқан. Осы уақытқа дейін 4 компания ауысқанымен ешқандай нәтиже болмаған. Мендібаевтың тұсында бізде жинақ қоры, жинақталған адамдардың фонд 3 миллион 600 мың сома ақшасы жинақталған, оны да өз қалтасына салып, үші қиырсы жоқ. Атқарылған іс жоқ, міне мынандай деңгейде көрдіңіз ғой міне. Осының бәрі, мына лифт Сарбаеваның тұсында істеп тұрған лифт болатын. Осы Сарбаеваны алғаннан кейін бұл лифт істен шықты. КСК тарапынан атқарылмаған жұмыстың кесірінен бұның бүкіл кабельный жаңағы жүйесін, кабельдік системаларын бәрін тонап кеткен. Елордада пәтер иелері кооперативінің қызметінен бас тартып, оның орнына мүлік иелерінің бірлестігін құрғандардың бірі Эдель тұрғын үйінің тұрғындары. Жаңа ұйымға Қарлығаш Оңғарова жетекшілік етеді. У нас такая, ситуация была, когда у нас сервис... Біз мүлік иелері бірлестігіне өткен кезде бір проблемаға тап болдық. Бізге дейін жұмыс істеген сервистік компания бір күнде кілтті тастап қалдырып кетті. Бұл адамгершілікке жатпайды ғой. Бір күн паркингте жарық болған жоқ. Себебі барлық келісімшарт сол компаниямен жасалған еді. Ал жаңа келісімшарт жасасу ұзақ уақыт алады. 1 қарашадан бастап жаңа жүйеге көшкен 247 пәтері бар. Бұл тұрғын үй кешенінде әлі де дау басылмай тұр. Тұрғындар жаңа жүйе бойынша жаңашылдықты талап етіп отыр. Я как житель, мне просто само интересно, куда уходят мои средства ежемесячно, почему я не вижу отчета. Жаңа жүйе бойынша төраға ай сайын жиналатын ақшаны тиімді жұмсап, үйдің жалпы техникалық жағдайын қадағалап отыруға жет. Сондай ақ тұрғындарға әр айдың нақтыланған бір күні есеп береді. Бұл заңның жақсы жеріне қазір барлығында құқық бар, яғни айтып отқан нәрсе барлығын хаттамамен толтырып, кез келген уақытта төрағасында үй кеңестерінде ауыстыруға тұрғындардың құқығы бар. Бірлестікті тіркеу үшін тұрғындардың 51% дауыс беруі қажет. Ал жай серіктестік болса, мұнда 100% толық қол қоюы керек. Жүйе жаңарса да коммуналдық қызмет тарифтері өзгермейді. Әзірге елімізде 1735 жаңа ұйым тіркелген. Оның ішінде 693-і мүлік иелері бірлестігі, ал 1140-ы жай серіктестік.